қатты жылап қалған болатын тұғым. Меккеге барған кезінде Аллахтан қатты сұраған болатынмын. Аллахым, адамдарға сондай пайдалы болайыншы. Мынау осы өмірде өтіп жатқан әрбір күнім, әрбір секундым адамдарға жамандық жасаумен, оларды ғайбаттаумен, оларға зиян тиюмен өтпесінші. Менің әрбір уақытым менің адамдарға пайдалы болумен өтсінші деп қатты дұға еткен болатынмын. Сол кезде Меккеде кезінеді, білесіздер, барлықтарыңыз, енді бүкіл Қазақстан біледі ғой. Аузымнан шығып кеткен ғой жаңағыдай 1000 теңгеге дұға деген, 1000 теңгеге группа деп айтылудың орнына 1000 теңгеге дұға сатамын деп солай шығып кеткен болатын. Ол әр істің өзінің бір қайыры бар. Сол кезде қатты маған больно болған. Сол кезде Аллахқа бір сөз бүйтіп айтпадым ғой, Аллахым, неге осылай істедің? Мен неге осы адамдар неге маған жаман жазып жатыр деп бірде бір ауыз ондай сөз айтқан жоқпын. Аллахым дедім, дәл осыны сен менің басыма беріп тұрсың ба дедім. Мен көтер. Бізді тұрақты көретін қосылайық апа, иә? Я мен постоянно көрем. Сол көретін. Көп қатысқан жоқ па қайда Ой, жақсы болды шығып кеткен, тұрмысқа шығып кеткен. Мен өзімді мақтағанды жақсы көрмеймін, бірақ мақтауларыңызды қабыл аламын. Аягөз қанша 1000 теңгелік сабақтарға қатыстым, қанша 1000 теңгелік сабақтарға бардым, бірақ мен өзгерген жоқпын. Сенің 1000 теңгелік, 2000 теңгелік сабағыңды алып, менде нереальный өзгерістер болып жатыр. Аллах өзгертем десе 1000 теңгелік, 2000 теңгелік сабақтан-ақ өзгертеді екен ғой. Аллахым саған разы болсын деп осындай керемет отзывтар келіп жатыр. Иә, мен де қымбат бағаға сатсам болады білімімді. Мен 2000 теңгеге сатып жатыр деген сөз, мен білімімді жерге ұрып жатыр, немесе өз білімімді бағаламайды деген сөз емес. Мен өз білімімді бағалаймын, мен жоғарға қоямын. Бірақ қараңыздар, мені қаншама қарапайым адамдар қарап отыр ғой. Мен тек қана ақшасы жететін адамдарға мен білім бергім келмейді да. Кез келген адамның қолы жететіндей 2000 теңгеге мен істеп сол 21 күндік өзгеремін, сабақты беремін. Алла қаласа, мені сабақты, білімді беру менен, қалғаны өздеріңіздер. Негізі американдық фильмдерде осылай барлығы бір қатарда тұрады ғой. Өмірде де солай. Міне, магазин, пицца, кафе, дентал, барлығы осындай кішкентай етіп орналасады. Өте мүлде Хэллоуин. Достар, бұл мүлде Хэллоуин, өте. Достарыңызға сәлем, қайырлы таң. Мен бүгін эфирге келдім. Енді бұйыртса күнделікті осы жақта боламын. Және де өзіммен бірге ұмытпаймын. Достар, бізде бір кішігірім мәселе бар. Менің қызым купальникпен фотолар салмаймын дейді. Салғысы келмеді. Бірақ фотолар өте әдемі шықты. Мен 2 сағат сүрдім. Жоқ, ұят болады деп салмай жатыр. Достар, мне кажется, бұл жерде ешқандай ұят жоқ. Купальник бәрі киеді, бәрі шомылады, ештеңке етпейді. Сіздер жазып кеттіңдер, сал деп. Кетіп қалдық. Қазір айтайын ба, айтпайын ба, походу кейін айтамын. Или өздеріңіз көресіздер, иә? Айтпай қояйын, интриганы бұзам десең де. Біреулердің. Бірақ күшті болып жатыр. Біз сіздер танитын адамдар бар.